Қарағанды облыстық бейнелі өнері мұражайында «Қиялдар шеруі» атты көрме ашылды. Көп салалы гуманитарлық техникалық колледж студенттерінің дайындаған көрмесінде сурет, кескіндеме, коллаж және тағы басқа техникадағы дипломдық және аудиториялық жұмыстар ұсынылған. Толығырақ сюжетте. Название прямо в точку. Бұл көрменің атауы атына заты сай. Бұл сіздердің қиялдарыңыз. Өйткен дәл осы студенттік шақта сіздер жас болғанда түрлі қиялдан керемет туындылар дүниеге келіп жатады. Бұл көрмеде колледж студенттері мен оқытушылары соңғы 2 жылдағы шығармашылық қызметінің қорытындысын ұсынған. Олар кескіндеме, сурет, коллаж, ассамбляж, макеттер және дипломдық жұмыстар. Мұнда студенттердің үздік, іріктелген жұмыстары ұсынылған. Сюжеттер қарапайым және кейде фантастикалық, дейді көрмені ұйымдастырушы Владимир Троценко. Мұның барлығы маған ерекше сезім сыйлайды. Мен студенттерге сәулетші, суретші ретінде білетінімді ғана үйретемін. Мен оларға еркіндік беруге тырысамын, яғни таңдау еркіндігін ұсынамын. Қандай техникада, қандай жоспарда жұмыс істеу керектігін көрсетемін. Студенттеріміз білімді. Мен оларға барлық қолда бар материалдарды, жинақталған журналдардың үлкен жиынтығын беруге тырысамын. Себебі оларды өзімде жұмыс барысында қолданамын. Пішіндердің қарапайымдылығы мен нақтылығы қазіргі заманғы өнерге тән. Оның барлығы кеңістіктік ортаның қалыптасып, нәтижесінде жастардың ойлауы мен дүниетанымына себепкер болады. Көрме жастардың шығармашылығына бағытталып, барлығы 87 жұмыс ұсынылған. Онда колледж студенттері күрделі ерекше шығармашылық даралықтарды өз қалауымен ұсынады. Бұл біздің жұмымыздың студенттер мен оқытушылардың ұйымдастырған іс-шарасы. Бұл облыс деңгейінде өтіп жатқан іс-шара. Бұл жерде негізінде жетекші бізде Владимир Анатольевич. Ол кісі өзінің жетістіктерін студенттер арқылы көрсеткісі келді. Бұл жерде негізінде көбінесе студенттердің жұмыстары. Көп салалы гуманитарлық техникалық колледждің бұл бірінші жасап жатқан іс-шарасы емес. Осыдан 2 жыл бұрын айналысып жатқан іс-шарамыз. Бейнелеу өнері мұражайындағы іс-шарада колледж студенті Екатерина Вюгина көрмеге келушілерді өзінің ерекше шығармашылығымен баурап алды. Атап айтсақ, бұл жұмбақ ақ үкі туындысы. Дизайнер мамандығында оқитын үшінші курс студенті үшін іс-шараға өз жұмысымен қатысу таңғаларлық жаңалық болды. Ол суретті алғашында өз бөлмесін безендіру үшін салғанын жасырмайды. Және бір қызығы, жас талантты қыздың қазіргі таңда 20 туындысы болғанымен бұған дейін кәсіби өнермен айналыспаған. По художеству я ни в каких школах не училась. Осы бағыт бойынша мен ешқандай мектепте білім алмадым. Мен тек дизайнер ретінде оқуға түсіп, сурет салуды осында үйрендім деп айтуға болады. Үйірмелерге қатысқан жоқпын, сурет салуды өзім үшін үйрендім. Бізде барлығы бағдарлама бойынша жүреді. Содан кейін шабыт келіп, суреттерді қиялмен қағаз бетіне түсіреміз. Кейде өте қызықты туындылар шығады. Қиялдар шеруі көрмесі 9 ақпанға дейін жалғасады. Арман Қазбекұлы, Наталья Заяц, 5 арна.